bir avulda uçtuk. Ama birbirimizi tanımadık. Şulday dost bulduk. Sosun yürüyündük. 20 yaşında ben Aynora'nı bosandım. Mektepke bargandan birinci sınıftan bastap özü barıp, özü kelip sütü öğrengen kız. Amasa мектепте жумуш деп, со мектепке өзү баратын мамасы мен. А кайтканда школдан мектептен өзү кайтып, 5-6 остановка автобуспен жүрүп, жолдон өтүп өзү келетин. Ал кезде биз аны үлкен деп эсептейтинбиз. Айнуранын бир неси, жаксы касиети, досу болса, аны эч кашанда досу пайда болду ма, сол мен ар кашанда бирге дос болуп, солай жүрөдү. Кызымыз енді өзімізге тәртіпті, біздің тілімізді арқашанда алатын. Айнора мен арқашанда ақылдасамыз. Үлкен қызымыз болғасын, мақтаныш қыламыз. Арқашанда тілекшіміз қызымызға. Айтады ғой, әкешенің ризалығы. Біздер өзіміз ризамыз қызымызға. Біздер осы өмірден кетсек те, мысалы, қарындастарыңа, іншеңе жақсы тірекші әкешен орнын басатын қыз деп ойлаймыз. Олар университетке барғаннан танысқан, соны сыртынан білеміз, енді бұрыннан сыртынан біліп жүрміз ғой. Сөз айтқанын біз соңынан естідік. Біз ол кезде жолдастарымыздың үйінде қонақта болатынбыз. Тарханым бүгін сөз айтты деп. Енді оның алдында мамасының шет жағасын естігем, моральны дайын болдық. Аяқ астынан болған нәрсе емес. И бір уақытта звондап тұр, мама осылай-осылай маған сөз айтты, мен оған келістім деп. Көңіліміз енді кішкене не болса да, қуандық, қуаныш конечно. Ол қыз баланың өмірлік жолдасын табу бір бақыттың біреуі ғой. Әр адам бақытты болу өзінің міндеті. Дүниеде екінші жартысын табу, жанұя құру. Ол әр адамның басына жазылған нәрсе. Ер адам жұмыс істейді, жалқау болмай жұмыс істеп, жанұясын асыраймын деп алға мақсат қойса, әйел адамның кішкене ақылы болса, кішкене де жетеді. Бәрін дұрыс ұйымдастырып тұрса болды. Мен сыйластық, бір-бірін сыйлап жүрсе бәрі болады. Бір-бірін түсіне білуі керек. Ер азамат ашумен болып тұрса, ол кезде әйел адам кішкене бұғып қалу керек. Әйел адам да көтеріліп отырғанда ер адамдар да үндемей қалу керек. Сол кезде бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Бір-бірін сыйлап сөйтіп жүрсе бәрі жақсы болады. Хочу ей пожелать, чтобы она учила своих детей тихо себя вести, потому что они ей помешут и в угол. Сразу в угол. Аптай, мен саған бақыт тілеймін. Сенің отбасында ешқашанда у-шу болмасын. Өмірің ұзақ болсын. Самое главное – это здоровье, благополучие. То есть в будущем я желаю, чтобы их семья процветала, была похожа на нашу, такая же позитивная, веселая. Очень люблю Путай, когда моя лучшая, прилучшая, лучшая, лучшая сестра. Я такой сестры никогда не взяла. Я очень буду скучать, когда она уйдет.
все. Все.